Жалап неғып алмайсың? О. Жоқ, не істей аламын енді мен саған? Еш, не? Жоқ, не істей аламын енді мен, айтшы. Ақшалай көмек керек па саған? 93 000 теңге керек. Бля, эмоция. 93 000 теңге керек қой. Ей, 93. 93 000 теңге керек қой. 93 000 теңге. Иә. Мен негізі нанологқа ей, бля. 93 000 теңге керек қой. 93 000 теңге. Мен негізі нанологқа шыққан адаммын да, досым. Қалтамда 570 ақ теңгем бар. И сен келіп менен ақша сұрайсың де. Мынандай. Ананікі мен айтсай. 93 000 теңге керек қой. 93 000 теңге ма? Мен негізі нанологқа шыққан адаммын да, досым. Қалтамда 570 ақ теңгем бар. И сен келесің де, маған «Вы можете помочь?» дейсің де. Сәл өтпей қалды, досым. Е, ничего, нормально. Дальше сенікі бар. Сен бұл IELTS, айлтыңның, IELTS емес, айлтың. Сол жаққа барып көрейік та болмаса. Үй, жаным, сол маңдайына келші. Ей, жан. От алдыр машинаны. Кеттік, let's go. Жаным, сол. От алдыр машинаны. Кеттік, поехали, let's go. Еш! А? Нан көріп жатсың ғой ана мен. Асай, Ой, бля, ұмытып кете беремін ше осыны өмір. Болып тұрамын. Жаныма серік қылып алып жүрген едім осыны. Жүр, кеттік, поехали. Не, алмайсың трубканы? Жарайды, қарынша. Ау, досымнан кейін сөйтіп айтсаң ше. Ау, кетті. Е, бәке, қақтасаң жала. Бірдеңе, бірдеңе, бірдеңе деді ма уже? Так. Алмайсың трубканы? Е, қақтасаң жала. Так, Лено. Е, бәке, не алмайсың трубканы? Е, қақтасаң жала. Еш, линиядан сұранып шығасайшы былай. Позор болады. Сенікі нормально ғой, более-менее дұрыс. Камалден жатайын. Жоқ, шеш, дұрыс емес. Жоқ, қойыңдаршы. Камар. Үйің мынау сенің, үйің. Now I remember. Well, nobody, nobody. Шеш, шеш, досым, шеш, шеш. Ай, бля, қидадым. Шеш, шеш. Қыздар шақырып беремін десем, шешінетін едім ғой. Сериалдың соңында осының бәрін тығамын ғой. Андай мына не ма? Қарамен. Киімді қайырып алайын. Аузыңды ашшы хотя бы. Экшн ба? Экшн. Бастан жуайын ба бетімді? Иә. Еш, осы сөзді айтпай ақ қойсайын ба? Айт, айт уже. Жай аш, жай жап. Так, холодильнигімде не бар екен? Так, не бар мен холодильникте? Йоп, тігідік. Ау. Сен өйтіп айтпадың ғой жаңа. Ұмытып қалдым мен, бля. Ай, Әшейін аш. Ашар. Құдай берсін, үй жұғытқан бар екен ғой деп аласың. А, давай, давай. О, шеш. О, ешек. Мал. А, өшіріп қосыңызшы видеоны. Жұмыртқа тура түсіп тұр ма өзі? Түсір, tamam. Ай, жұмыртқаны түсіріп жатқан жоқ, ол сені түсіріп жатыр. Жұмыртқа да түссін де енді. Так, экшн. Е, құдай бере саған, екі жұмыртқам бар екен ғой өзі. Қой. Онда да біз темекі шегеміз керек. Біздер темекіні шегеміз. Сен қойып кеттің. Қоямыз. Бүгін ертең біз. Ой, бля. Кино осындай қызық та бірақ. Әкең ой. Бич, майлық бар ма? Болмаса өзің жұмыртқан қояйын. Майлық бар ма? Қоя салшы, болды, давай. Бека, дұрыстап ойна. Мен ойнап жатырмын ғой, құлаққа алып. Ай, дұрыстап, сол құлақтай ойна. Давай. Так, құдай бере саған, екі жұмыртқам бар екен ғой өзі. Қойшы. Бастан. Мынаны түсіріп жатыр ғой. А, ойбай. Бля, бунет, бля. Ана видеоны өшіріп қоса салшы, осы бір кадрмен зуы түсір. Басынан. Қалып, вообще. Бля, сілем қатып қалды. Ё. Ананы да көтін айыратын едім. Көке келіп қалды ғой. Білем ғой, досым, сен, иә. Бош, свет қақты. Саған ашылатын оңай жер болып қойсын. Болды, жақсы болды, хорошо. Екінші жұмыртқа алып кетіп қаласың. Давай. Кайф бұл процесс. Өле. Мына бас істейді ше. Аны бас істейді. Бас бұрыннан істейді. Бас емес, біз қасында жүретін. Лично мен жүрмейтін едім да, болсын. Слишком темно деп жатыр, білмеймін камера. Бірақ бля, зор түсіп тұр бетіңе ана свет ше. Ой, бір точка. Одан шай ішесіз ба? Жоқ. Мына братанға рахмет, әйтеуір хатасына кіргізіп бізді. Асырап. Асырап жатыр. Кезекті сахнаны түсіріп жатырмыз. Сағат 10. Шыңдап десеңші. Мына біздің актер демалып жатыр мына жақта. Ассалаумағалейкум, жігіттер! Бұйырса, февральдың аяқ жағы, марттың басында зор кино шығады, күтіңіздер. Күтіңдер ал. Так. Сен идея негізі шықты, но адам сериал түсіріп жатса, кому не дейді да маған. Мен мынаған қарап армандаймын ғой негізі Американы ше. Махаббат. Әлбен ба? Жоқ, тоқта. Қай жерден бастайық? Қазір. Ештеңе демейсің ғой, досым. Ай, досым, мобильность тапсырып, айырылысып кетейін деп жатыр ғой. Бір жылға кетеді. Оңай қалды, қолым ескертіп қалды десейші. Біз сөйлеп отырып қайтпақшы. Сен басың. Кеш болсын ба? О, очкиім қане мен? Түсіп тұрған да жоқсың ғой. А, ой, все. Кеш болсын ба? Жайша. Чай, кино қараңыз деген. Сен ба? Иә. Онда қасымызға бір жігіт ертіп алайық та. Яндекс алыңдар. Карим, сен шақырып отыр. Өзі келсін, давай. Бекан ба? Ка, брат. Ой, кәсесеңдерші енді. Отыра алмайды ғой мен. Мен тұрмаймын да. Басып, басып. Дайын ба? Labatuna in bahaibat mahabbat ваялей. Ойбай, шашып кеткен шама жинап кетсе болады айуандар. Е. Так, не аламыз, не аламыз? О, мынаны, ой, шешең, мынаны. Мынаны, по идее, маған сатуға болады да, мынаны. Ей. Оппана. Стоп. Бля, мен шашып кеткен ше, айуандар. Сүйейін, пішім. Ой. Оппана. Lan нафиг. Кезінде оқы, оқы деген көмелейіп атам. По идее, нормально ғой мынау, ә? Новый сияқты, по идее. Сол. Еще сізге соңында ол мына болады. Бұ не не? Әкеш бір кадрды көрейін. Е, мына кітап бүтін сияқты ғой, ә? Мынаны сатуға болады, мысалы, кредитқа барып, ше, бүйтіп жүрейін ба или, е? Ес жүру керек қой бұлар, а, дұрыс па? А? Байлар сияқты өмір сүру керек қой адам деген, еп, твою мать, богатый мышлениемен жүретін адаммын да мен негізі, бедный мышление бұның бәрі. Біздің оператор. Мынау идея тастады. Мен ойнадым. А, оңай емес пе екен? Қиналдың ба? Енді секірсем аяғым Сынбайды, ештеңе болмайды. Бунят қағып алады. Ей, ана бачок шығарса, кинодағыдай мусорға түссей.